Тапсырып қойдыңыздар. Қараңдаршы, жұп жұмсақ, дәмі деген вау ғой. Осындай күнде өсек айтып отырып, чаймен ішуге болады. Давайте бірге жасайық. Ең бізге керегі ұн. Ұнымызға 3 қасық қантымызды саламыз, дрожжи саламыз, одан кейін бір жұмыртқа, үстіне сүт қосып және күнбағыс майымызды қосамыз да, қыздар, өте жұмсақ болатын, яғни орташа деңгейлі қамырымызды жақсылап тұрып илеп аламыз да, духовкаға мен салып қоямын көтерілу үшін. Сол кезде тез көтеріледі. Одан кейін начинкасын дайындауға кеттік. Яғни отымызға немізді, мак, сары май, сүт, қант, барлығын жақсылап тұрып араластырып, қантымыз ерігенше осылай ерітіп аламыз да, начинкамызды дайындап, қамырымызды жайып, осылай синабонның қамыры сияқты қылып, сопақ қылып жаямыз да, үстіне начинкасын салып, қыздар, барлық жеріне распределять етеміз да, жақсылап тұрып ораймыз. Ішіндегі начинкаларымыз ағып кетпес үшін барлығын жақсылап тұрып орап, нықтап нықтап қолымызбен басамыз да, осындай жіп.